Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Тұрмыстық қалдықты кез келген жерге тастаған қала тұрғынына шамамен 40 000 тенге айыппұл салынады. Ал көшені ластап бүлдірген адам 10 тәулікке дейін қамалады. Сәуірдің бірінде Ақтөбеде тазалықтың 2 айлығы басталды. Санитар-эпидемиологтар мен қалалық әкімдік мамандары, учаскелік полиция инспекторлары бүгін бірлескен рейдке шықты. Қала тазалығына немқұрайлы тұрғындар анықталып, әкімшілік жауапқа тартылады. Айман Болатқызы сабақтайды. Әр учаскелік инспектор белгіленген аумақта бақылау жүргізет. Бүгін нысанаға қаладағы жеке тұрғын үй секторлары алынды. Комиссия мүшелері аялдаған бірінші нүкте ол Ломоносов көшесіндегі жер үйлер. Үйлердің маңында қалтаға салынған қоқыстар жатыр. Қай үйден шығарылғаны белгісіз. Учаскелік полиция инспекторлары оны анықтау үшін сол жердегі үйлердің есігін қағып көрді. Ешкім ашпат, қоқыстың иесі табылған жағдайда хаттама толтырылып, 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл шамамен 40 000 теңге. Қазірде таңда әр қоқысты өзінің контейнерге салу керек. Яғни есік алдына талдар іліп қоюға, талдар іліп қоюға болмайды, әр жерге лақтырып кету болмайды. Арнайы арналған орындарға тастау керек. Герцен көшесіндегі мына көріністе барлық талапқа қайшы қоқыс қалтасы талда да ілініп тұр. Жерде де тұрмыстық қалдықтар шашылып жатыр. 8 пәтерлік үйден заң бұзушыны анықтау әрине қиын. Мұндай жағдайда комиссия көріністі суретке түсіріп алады. Адам табылмай жатырмыз. Енді адам іздестіріп жатырмыз. Соған егер табылса, хаттама толтырамыз. Ескерту, е, штраф 20 000. Қандай көшелерде көбінесе осындай заңсыздық? Қарасай батырды көбінесе адамдар шығарады, мусор ұстап кетеді, сосын иттер сол пакет жыртып шашылады мусор көшеде. Жеке тұрғын үй секторларындағы қоқысты арнайы техника белгіленген күнде белгіленген уақытта жинап алып кетеді. Сондықтан қоқысты тек кесте бойынша шығаруға рұқсат етіледі. Ал тұрмыстық қалдықтың көше бойында жатып қалуына жол берілмеуі тиіс. Бұралқы иттер шашпасын деп талғалып қою да талапқа қайшы. Сондай-ақ көшені темекі тұқылы, шемішке қабығы секілді қалдықтармен ластаған, кез келген жерге дәрет сындырған, жерге түкірген адамға 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. 10 тәулікке дейін қамау жазасы қолданылады. Айман Болатқызы, Алексей Ура. Облысқа бөлінетін республикалық трансфер 21 миллиард теңгеге қысқарды. Құрылысы жаңадан басталу тиіс нысандар бұл жылы салынбайды. Есесіне ұлттық қордан қосымша 9 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл туралы бүгін облыстық қаржы басқармасының өкілдері қаржылық саясат брифингінде мәлімдеді. Қазіргі таңда республикалық бюджетте 56 миллиард 356 7 миллион теңге қаралып отыр. Оның ішіндегі соңғы 339-шы қаулысы бойынша 13 мартта болған республика көлеміндегі соның 21 миллиард 842 8 миллион теңгесі қысқарылып, национальный фондтан жаңағы ұлттық қордан 9 миллиард 588 де 8 миллион теңгені қосымша беріп отыр. Бюджеттік карта 2020 бағдарламасы бойынша қосымша беріп отырғандар бар. Агробизнес саласына бергені бар 200 миллиондай есімде бар. Жол картасы бойынша қосымша бергені бар. Ал мүлікті жария етуде ақтөбеліктер жиі қателеседі. Бүгінде олардан 1700-ге жуық арыз түсіп, 3000-нан астамы мүлікті рәсімдеуге өтініш білдірген. Бірақ арыздың 46%-дан астамы кері қайтарылды. Себебі жылжымайтын мүлікті жария етушілер құрылысы аяқталмаған нысанның құжаттарын рәсімдеуді жөн көрген. Бұл заңға қайшы іс. Айта кетейік, бүгінде 8 миллиард теңгеден астам қаржының мүлігін рәсімдеуге арыз түскен. Көбі саяжайдағы үйлер мен сарайларының құжаттарын түгендеп жатыр. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыс бойынша 521 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Бұл туралы бүгін кезектен тыс президент сайлауына бақылау жасайтын облыстық қоғамдық комиссия мүшелерінің бас қосуында айтылды. Қазір облыста 13 республикалық қоғамдық комиссия филиалы бар. Бүгін кезектен тыс президент сайлауына дайындық пысықталды. Сайлауға бақылау жасайтын облыстық қоғамдық комиссия мүшелері сайлауға дейінгі атқарылатын жұмыстарды нақтылады. Қазір облыста 13 республикалық қоғамдық комиссия филиалы бар. 521 сайлау учаскесі тіркелген. Олар 5 сәуірде өз жұмыстарына кірісті. Сайлаушылар тізімі де берілген. Учаскелік сайлау комиссиясы өзінің тарапынан бар адамдарды телефон шалып, жаңағы соғып,
барып, үйлерге барып, анықтап, адамдар кірді ме, барлығы сайлаушылардың тізімде адамдар бар ма жоқтығын. Енді 18-ге толған адамдар бар, мысалы, кешегі қаңтар айында, мысалы, болатын-болатын болса, сондай-сондай адамдар қалып қоймасын деп, осындай жұмысты жасау керек сайлау комиссиялар. Облыс бойынша 448 мың сайлаушы тіркеліпті. Олардың ішінде алғаш дауыс берушілер де бар. Биылғы сайлаудың ерекшелігі келген тұрғын өзінің аты-жөнін сайлаушылар тізімінен сол күні тексерте алады. Сайлаушы учаскелік сайлау комиссия учаскеге келгеннен кейін өзі Ақтөбе тұрғанның өзінде болғанның өзінде спискеде сайлаушының тізімінде болмай қалса, онда халыққа көрсететін орталығымыз бар. Олардың телефондары бар. Осы учаскедегі мүшесі болсын, хатшысы болсын, осы адамның фамилиясын, аты-тегін сол жаңа орталыққа звандап, сол бойда олар факспенен тапқаннан кейін осы мекенде жайда тұратындығын сояқтан анықтама жаңағы несі қағаз келеді. Облыстық сайлау комиссиясының құрамында 7 адам бар. Құрамға белгілі қоғам қайраткерлері, жоғарғы оқу орындарының оқытушылары мен жастар ұйымдарының өкілдері кірген. Сондай-ақ әр учаскеде үміткерлердің сенімді өкілдері бақылаушылар болады. Қазір шетелден келген 2 ұзақ мерзімді бақылаушы жұмысқа кіріскен. 26 сәуірге таман шетелдерден қысқа мерзімді бақылаушылар келеді. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Тәуелсіздік толғауым, ұлы жеңіс жалауым. Осындай атаумен Ақтөбеде 19-шы аймақтық халықтық театрлар фестивалі басталды. Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театры батыс өңірлерінен келген 17 өнер ұжымының басын біріктірді. Біздің өзіміздің драматург жерлесіміз Зинлан Шүкіровтің «Жас жесір» спектаклін алып келдік. Екі актілі, ода негізінде ойнайтын адамдар саны, актерлар, актрисалар 13. Бұл спектакльдің желісі сол сонау соғыс жылдарындағы жесір ананы, жесір қызымен қалған сол кездегі сондай нелерді бейнелейді. Батыс Қазақстан, Атырау, Қызылорда, Маңғыстау облыстарымен қоса Ақтөбенің аудандарынан келген халықтық театрлар 2 күн бойы өз өнерлерін ортаға салады. Мәдени шара Қазақ хандығының 550 жылдығы мен ұлы жеңістің 70 жылдығына орайластырылып отыр. Көрермендер 2 күн бойы классикалық және заманауи шығармаларды тамашалай алады. Кіру тегін. Шара соңында үздік театрлар марапатталмақ. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов кеше Ақтөбе футбол клубының ұжымын қабылдады. Өңір басшысы команда тек Қазақстан чемпионатында ойнап қана қоймай, отандық футболдың намысын еуропалық клубтық жарыстарда да қорғап, өз жанкүйерлерін қуантатынына сенім білдірді. Толығырақ Жанар Датқызы. Архимед Мұхамбетов жанкүйерлердің қызу әдемі және нәтижелі ойынды күтіп отырған атап өтті. Жиын барысында команданың соңғы көрсеткіштері қаралып, облыс басшысы ойынға көңілі толмайтынын жеткізді. Бұл тек бірінші кезеңнің көрсеткіші. Қызықты ойын алда екеніне сенімдімін, деді облыс әкімі. В связи с тем, что ситуация сейчас складывается, так сказать, не очень хорошая. Қазіргі жағдай мәз емес, соңғы ойындарда көрсеткіш жоқ. Сондықтан сізге кішкене болса да серпіліс болсын деп жинадым. Мақсат біреу, жақсы ойын көрсетіп, сіздерге деген ақтөбеліктердің сенімін ақтау. Команда жас ойыншылармен толықты, қаржы мәселесінде қиындығы жоқ. Сендерге жүктелетін міндет жақсы ойнау. Жақсы көрсеткішпен жеңіске ойыншылар ғана жауапты. Аймақ басшысы команданың ел чемпионатында сәтті өнер көрсетуіне тілек білдіріп, алғашқы алтылыққа енуін міндетін жүктеді. Ақтөбе ел біріншілігіндегі 5 ойынның біреуін ғана жеңіспен аяқтап, 4 рет тең түскен. Сезонды онша басталмадық. 1-2 ойын тең ойнап, сонда да балалар бәрі жақсылап жаттығып, ойлаймын осы алда біздің жеңістеріміз алда деп ойлаймын. Көреміз. Ал Қобыланды Батыр атындағы орталық стадион ел біріншілігіндегі ойындарды өткізуге дайын емес. Күрделі жөндеуден өтсе де алаң жаңартылмаған. Құрылысшылар бұл жұмысқа осы айдың 20-сында кіріспек. Топырақты құрғату шарасы жүргізіледі. Ол үшін жергілікті бюджеттен 78 миллион теңге бөлінген. Дренаж алмастыру жұмыстарына мәскеулік мердігер жауапты. Алаң маусым айында дайын болмақ. Биылғы ел біріншілігі аясында ойындар әзір нөмірі 8-ші спорт мектебінің жасанды алаңында өтіп жүр. Мы планируем работать с москвичами. Мәскеулік мамандарды тартып отырмыз. Сәуір айының басында тендер өткіздік. Әуелі стадион алаңын босату жұмыстарын жүргізбекпіз.
ал мамыр айында негізгі жұмыс басталады деп жоспарлап отырмыз. Тез аяқталатын іс емес. 6-шы маусымдағы матчты өткізеді деп айта аламын. Ақтөбе футбол клубының әр ойынын асыға күтетін жанкүйерлері, олар үшін қақпаға соғылған әр гол қымбат. Өңір басшысы ойыншыларға ең алдымен үйде түзде де қолдау көрсететін футбол сүйер қауымының сенімін ақтауды тапсырды. Играйте вы в первую очередь для болельщиков. Сіздер жанкүйерлеріңіз үшін ойнаңыздар, осыны ұмытпаған жөн. Ал Ақтөбеде футболды жақсы көретіндер көп, аудиторияларыңыз кең. Еңбектеген баладан еңкеген кәріге дейін футбол көруге ұмтылады. Өз кезегінде бас бапкер Владимир Газаев сенімді ақтайтындарын айтып, командаға көрсеткен қамқорлығы үшін облыс әкіміне алғысын білдірді. Ақтөбе футбол клубының кезекті ойыны 11 сәуір күні өтеді. Қарсыласы қызылордалық Қайсар. Жанар Датқызы, Қанат Таспағанбетов, Тәулік. Ақтөбе футбол командасының ойыншылары бүгін жанкүйерлермен кездесті. Әр жанкүйер жеке-жеке сұрақ қоюға ұсыныс тілек білдіруге мүмкіндік алды. Жиналғандар құраманың биылғы чемпионатты сылбыр бастаған айтпай қалмады, бірақ алдағы кездесулерден үміт күтетіндерін жасырмады. Айман Болатқызы жалғастырады. Бұл кездесуді жанкүйерлердің тағатсыздана тосқаны рас, өйткені әрқайсысының айтары бар. Команданың қазіргі жай-күйі жанкүйерлердің көңілінен шықпай жүр. 2005 жылы Ақтөбе футбол клубының дайындығы әзірше көңіл көншітетіндей емес. Команданың 5 ойында 1 жеңіс, 4 тең ойынға әзірше куә болып жатырмыз. Алдағы бұйырса, Қайсармен ойында жеңіске жетеді деп ойлаймыз. Қазірше шабуыл шебінде ойыншылардың әлсіздік танытып жатыр. Жақында енді көп ойыншыларымыз жарақатта. Енді Газаевқа сенеміз. Бүгін Ақтөбенің жанкүйерлеріне еркіндік берілді, ортаға микрофон қойылып, бетпе-бет сұхбат өтті. Жиналғандар бұл мүмкіндікті мүлт жібермей, ұсыныс пікірлерінде айтып қалды. Былтырғы маусымда Қайрат пен Астана командаларынан оңбай жеңілдіңіздер. Бұл біз үшін масқара. Енді еселеріңізді қайтаратын шығарсызды. Бұл сұраққа қорғаушы әрі команда капитаны Юрий Логвиненко жауап берді. Капитан бар жауапкершілікті өз мойнына алды. Біріншіден бізге көрсетіп жатқан қолдауларыңыз үшін алғысымыз шексіз. Сіздердей ешбір клубтың жанкүйері жоқ. Жеңіліске келер болсақ, ондай ойындар бір жылда бір рет әрекетсе, екі рет қайталанады. Бұл бір жазатайым оқиға болды. Қалай болғанда да олардан есемізді қайтарамыз. Жергілікті ойыншылар неге шықпай жүр деген сауал қойылмады бүгін. Себебі Абат Айымбетов, Дидар Жалмұқан, Рустам Сахибовтар көрерменнің көзайымына айналып үлгерді. Жанкүйерлердің бір қуанатыны бар. Өйткені біздің 4 бірде Ақтөбе футбол мектебінің түлектері Абат Айымбетов, Дидар Жалмұқан, Рустам Сахибов, Александр Вольф соңғы ойындарда шығып алаңға, негізгі құрамға да шығып жүр. Кеше Астанамен ойында Вольф ойынға шықты, Атыраумен ойында Сахиев шықты. Абат пен Дидар әр ойын сайын бір-бірімен алмастырып жүр. Енді бұйырса Саятқа да кезек келер деп ойлаймыз. Команда құрамы жаңа маусымда біраз жаңарды. Өзге клубтардан ауысқандар да бар, легионерлер де алынды. Олардың өнерін әлі көре жатармыз. Жанкүйерлер ойыны сылбыр ойыншылардың атын атап, түсін түстеп көрсетуден тайсалмады. Шабалин болашағынан үміт күттіретін ойыншылардың бірі, бірақ соңғы уақытта ол дұрыс ойын көрсете алмай жүр, көзге түспей жүр. Оған не себеп? Әрі қарай тәжірибе шыңдап жұмыс істеймін, бұл менің соңғы ойындарым емес. Сабыр сақтасаңыздар деймін, шыдам мен еңбек бәрінде жеңбек. Ақтөбе футбол клубының жанкүйерлері бүкіл елге танымал. Олар сүйікті командаларына қандай жағдай болса да қолдау көрсетуді тоқтатпайды. Ол топтың мақсаты жанкүйерлерді жинау, жанкүйерлердің бірлігін сақтау және оларға толық ақпарат беру. Ол топта біз жас қыздар, балдар, үлкен ағаларға шейін отырамыз. Тек қана Ақтөбе облысын, Ақтөбе қаласын немесе облысының аумағындағы емес, басқа да жанкүйерлер жиналған. Мысалы, Астана қаласында тұрып жатқан Ақтөбенің оқып жүрген оқушылар болсын, біздің топта тіркелген. Топ Ақтөбе футбол клубының жанкүйерлері деп аталады. Қазір ол топта 6000-нан астам тіркелген адамдар бар. Сіздерсіз біз ешкімді емеспіз. Біз өз жанкүйерлерімізді қадір тұтамыз. Алдағы 5 турдағыдай қалған матчтарда да барымызды саламыз. Сіздерге қуаныш сыйлау үшін қолдан келгенше тер төгеміз. Уәде берем. Жанкүйерлермен ашық сөйлесіп, кемшін тұстары мен артықшылықтарын саралап алған команда алдағы матчтарда жарқын ойын көрсетеді деп сенеміз. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Сәрсенбінің басты жаңалықтары осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта көріскенше.